Пайғамбарымызды Құран айтады: "Уалау кунта фабима рахминаллахи линта лахум уалау кунта фаза гализа қалан фада мин хаулик". Аллахтың саған берген мейірімі кімге? Пайғамбарға, абзал адамға берген мейірімі. Линта лахум, сен жұмсақсың дейді. Уалау кунта фаззан, егер дөрекі болсаң, гализал қалб, жүрегің қатты болса, лан фадду мин хаулик, қашады қасың адамдар дейді. Құдайдан қатты қорыққан, Құдайдың алдында құлшылығы көп болған, Құдайдың дінін жақсы білген пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва салламда дөрекілік болатын болса, қасынан адамдар қашат деп атқан болатын болса, тақуалығымыз шамалы, біліміміз шамалы, құлшылығымыз шамалы, біз дөрекілік көрсететін болсақ, не болады жағдайларымыз? Не боламыз? Аманатты сезінейік, бауырлар. Аманатты сезінейік. Және бір тақырып өзін-өзі өлтіру. Бұл тақырыпты қозғап отырғанымыз, бұл суицид деп ойлап, ол да үлкен бір қасірет. Суицид шариғат бойынша өте қатты тыйым етілетін нәрсе. Адамның өз-өзіне қол жұмсауы қылмыс. Мысалға алатын болсақ, сіз бір кісінің үйіне қонаққа бардыңыз. Қонаққа барсаңыз, сіз өзіңіздің үйіңізде отырған кезде, үйіңізде ыдысын сындырдыңыз ба, қабырғаңызды шаптыңыз ба, терезеңіз қаусаттыңыз ба, бәрі ақымақтық. Бірақ сізге бір ештеңе демеуі мүмкін. Бірақ кісінің үйіне барып, ыдысын сындырып, қабырғасын талқандап, болмаса терезесін қаусататын болсаң, айтады: "Ей, не істеп жатсың? Кет, ондай болатын болса үйден", деп айтады. Сол сияқты мына дене, бауырлар, Аллахтан болған аманат, оған қиянат жасау қылмыс, Құдайдың дүниесіне қол салу. Сол үшін бұл үлкен күнә шариғатта. Енді бұны айтып жатқанымыз осы жақында болған оқиға. Сонау Ақтөбеде Рахымжан дейтін бір бауырымыз, енді бұл дінге қатысты ма, жоқ дінге қатысы жоқ па білмейміз, бірақтан әңгімелердің көбейіне байланысты дін адам екен, намаз оқитын адам екен деп жатыр. Оның өзін-өзі жаруы қатты алаңдатты. Осы бір нәрсе шайтанның ісі болмаса екен. Осы бір нәрсе Қазақстандағы еркін діннің дамып баратқаны, сол имамдардың ашық уағыз айтқаны, мешіттердің соғылғаны шайтанды шырылдатып, міне ислам құртады, ислам сендерге бақытсызға келеді, міне балаларын ертең өзін-өзі өлтіреді, қыздарын өздеріне қол салады деген нәрсеге жол ашпаса екен деп. Бауырлар, Құран аяты бойынша, хадис бойынша, Құранда аят келеді: "Уала тақтулу анфусакум", өздеріңді өздерің өлтірмеңдер дейді. Хадисте айтады пайғамбарымыз, кім өз-өзін өлтірсе, егер у ішіп өлсе қияметтің күні, сол уды қайта-қайта ішіп азапталынады. Кім бір темірмен өзін өлтірген болса, қияметтің күні қайта-қайта сол темір өзін азапталады. Кім биіктен секіріп өлген болатын болса, қайта биіктен құлап азапталады дейді. Ауыр нәрсе. Ауыр нәрсе. Ол жаңағы Рахымжан бауырымызға енді Аллах Тағала білмеген болса кешірсін, жақсылық берсін, қателескен шығар. Мүмкін ол біреу қателестірген шығар. Олай да болуы мүмкін. Бірақтан бұл үлкен орасан зиян әкелді. Дінге сәйкес емес. Бірінші. Екінші, артында қанша нәрсе оңырайып, опырылып қалды. Одан кейін өзге мұсылмандарға зиян келейін деп тұр. Жылаған әке қалып бара жатыр. Жесір әйел қалып бара жатыр. Дінге кедергі туып бара жатыр. Өкімет пен мұсылман арасындағы қарама-қайшылықтар туындатып бара жатыр. Имамдарды, мұсылмандарды уайымдатып бара жатыр. Бұл не керек? Не қажеттілік бар еді? Кім үшін керек еді? Бұл дұшпан ғана қол болмаса, мұсылманға бет емес. Бұл жоқ, өз-өзіне қол салу. Өз-өзіне қол салуды қатты тыйым етіледі. Ол жерде бір шәһидтік деген сөз естіліп қалады екен. Жоқ, шәһидтік емес, өз-өзін өлтіру. Тіпті кейбір жерлерде өзін өлтіргенге жаназа шығарудың өзінде ғалымдар қатты айтып кеткен жерлері бар. Сол үшін енді білмеген болса кешірсін дейміз. Әлбетте мұсылманның баласы болғансын біз оған жүрегіміз елжіреп тұрады. Бірақ оның дұрыс нәрсені әрқашан біз бұрысты деп айтымыз керек. Жоқ, өз-өзі шариғатта. Өз-өзін өлтірген шәһидтік деп еш уақытта болған емес. Бола алмайды. Ол Құранның аяты мен хадиске қарама қайшы, оны еш уақытта ақтап ала алмайсың. Жақсы, бауырлар, Алла тыныштық берсін елімізге. Аллах Тағала елімізде сондай бір Аллаға құлшылық қылған адамдар санын көбеюін, бейбітшіліктің орнауын сұраймыз. Ислам деген сөздің аудармасы бейбітшілік, оның антонимі соғыс. Сондықтан сондай бір нәрсеге өзіміз қолдан жасамайық. Алла баршамызға тыныштық берсін. Иманды басшылардың, иманды елдің қатарын көбірін нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.